Ауыл халық демократиялық партиясының Шымкент қалалық штабындағы өкілдері ауған соғысына ерлікпен қаза тапқан жерлестеріміздің рухына тағзым етті. Олар ескерткіш тақтайшаға гүл шоқтарын қойып, боздақтарға құран бағыштады. Ауған ардагерлеріне құрмет көрсеткен ауылдықтар бұл батырлар алдындағы борышымыз дейді. Батырлар рухына тағзым етуге ауыл партиясының өкілдері мен ауған соғысының ардагерлері жиналды. Келген қауым ерлікпен жанын қиған қандастар рухына құран бағыштап тағзым етті. Сондай-ақ саяси ұйым мүшелері ардагерлердің үніне құлақ түрді. Олардың айтуынша Ауғанстан жерінде соғысқан майдандастарына арналып қойылған тақтайшаның бүгінде тозығы жеткен. Ал ауылдықтар бұл мәселені шешетіндіктерін жеткізді. Біз әрине бұларды қолдаймыз, барынша қолымыздан келген көмекті аямаймыз. Мына саяси партия ретінде жаңа оларға уәде бердік, осы соларға жасалған обелискінің қазір біраз жерлері өшіп ескіріп қалған екен, біз соларды қалпына келтіруге және осы жерге қарап тұруға біз ауыл партиясының өзіміздің сонда ұсынысымызды айтып отырмыз, қолдау тауып жатырмыз. Мен ойлаймын, осы біз оны орындап береміз әр уақытта. Ол өтеді тұрамыз. Ең негізгісі келешекте осында соғыстар болмасын, елімізде тыныш болсын. Тарихи тұлғалар рухына тағзым етуді қолға алған партия өкілдері игі іс бұдан кейінде жалғасын табатындығын айтты. Перизат Ортай, Дана Қуанышқызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.